Сіздерді каналымда қош көрдім. Сіздермен бірге мен Гүлназ. Бүгін сіздермен бірге өте тез дайындалатын және дәмді болып пісетін аладидің, яғни айраннан дайындалатын аладидің рецептін ұсынамын. Қараңыздаршы, қандай үлпілдек болып, яғни пышны болып шыққанын. Сіздерде осы рецептпен дайындап дастархандарыңызға ұсынсаңыздар болады, өте дәмді болып шығады. Ең алдымен айранды таза ыдысымызға құямыз. Менде айран, ашып кеткен айран, яғни 1-2 күн срогынан өтіп кеткен. Үстіне сода, тұз, ванильный сахар және дәміне қарай қант қосамын. Қантты көп қоспаймын, себебі айран ашшы болғандықтан кішкене қышқылдау дәм беріп тұруы үшін көп қант қосуға кеңес бермеймін. Сосын үстіне бір жұмыртқаны салып, жақсылап араластырамыз. Қараңыздар, менде ашып кеткен айраннан қандай көбіктер шыға бастады. Енді үстіне електен өткізілген онды салып, жақсылап араластырып, бір келкі масса болғанша араластырамыз. Түйіршіктеліп қалмауы керек, соны байқаңыздар. Соданың орнына разрыхитель салсаңыздар болады. Міне, менде масса осындай болып шықты. Масса осындай болып тұруы керек. Енді қызып тұрған майға екі жағынан қуырып аламыз. Майды көп құюға кеңес бермеймін. Қатты майлы болып кетеді. Шанышқымен немесе біздің силиконды таяқшамызбен дөңгелекше форманы жасап, 30 секундтай ұстап, екінші бетіне аударамыз. Отты орташа отқа қоямыз. Яғни бірінші отты қатты қыздырамыз, сосын массаны салған кезде отты орташа деңгейге төмендетеміз. Формасын жасап, дөңгелекше етіп жасап, 30 секунд ұстап тұрамыз. Аладди дайындаған кездегі тағы бір құпия ол айран. Айран бізде қышқыл болып тұру керек, сол себепті менде ашыған айранды қолдандым. Екінші ол жұмыртқа. Жұмыртқа бізде бөлме температурасында болуы қажет. Үшінші құпия, қант көп болса, асты күйіп кететін болады, сондықтан аз қолданыңыздар. Екінші бетіне аударамыз. Екінші бетіне аударған кезде ақырындап аударсаңыздар, себебі бетіндегі қалған массалары шет жақтарына ағып кетуі мүмкін. Міне, осымен біздің аладушкиларымыз, яғни аладди құймақтарымыз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Ең бастысы үлпілдек, яғни пышны болып шығады. Дастарханға ұсынып, неше түрлі қаймақпен, тәттілермен ұсынсаңыздар болады. Сіздерге видео рецептім ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлназ, келесіде кездескенше.